Assalomu alaykum, hurmatli ayin, qalaysizlar, qalaysizlaringiz. Mana kela jatgan qurban aytlaringiz qabul bo'lsin. Soygan, qurbanlikka chalgan qurbanliklaringiz, niyatlaringiz, duolaringiz qabul bo'lsin. Ardaqta mana biz Qozog'istondamiz, bugun 27-si, Xitoyga borib keldik. Xitoyda endi ne bir qiziqlarni ko'rdik. Qiziqlar buni qalay yasaydi, Xitoy qalay qadir demarada osi 5 yildan ichinda damib atgan 5 yılın içinde rezultatmen kalay dağım jatkan baykaldı özünün ışkı elinde öte müldem baskasa. Ya bugünkü bizden tağırımız kölükler bizde kelgen ekspres kontenermen o bir ayda keldi sözüde barıp birge barıp respeha barıp birge süremiz onu görünüzler sosun osu ayda osu 3 gün kurban aytta tegin bizden kizmet ışkanda alınbaydı. 3 күннің ішінде осы хабарласып өзіңіздің тапсырыс берем деп атқан көліктеріңіз болса, тапсырыс беріп алыңыздар. 3 күн, 3 күнде услуга, басқа нәрсе, таза машина мысалы қаншаға келеді санаталар? 9,5 миллионға келе ма, жаңағы 20-шы жыл, 19-шы жылғы 9,5 миллион өз бағасына осы 3 күн ішінде заказ беріліп, заказыңызды орындап сомен сияз болса біздің осы контакт номерлерге сияздыңыз болса ары қарай процесті біз жасаймыз машина сізге іздеп береміз осы құрбан айттың ішіндегі біздің үлкен ниет қылып атқан халыққа сыйлығымыз болсын иә соған қарай асығыңыздар комментарий жазыңыздар осы айтта бір-біріміздің үйде ауылда баяғыда бір-біріміздің үйімізге айтта апаратын едік сол сияқты болсын соған қарай мерекеге осы өзіміздің қазақтың керемет құрбан айтына осындай жақсы жаңалықтарымыздар соған қарай смело тапсырыс берсеңіздер болады құдайға шүкір міне жұмысымыз жүріп жатыр істеп жатырық иә тапсырысты ертерек беріңіздер сол тапсырысты осыдан бастап сіздерде переговор жүріп жатса жаңағы сөз байланыстары иә Söz balansta jürüp jatsa, ar qaray biz janağı sizdin bergen tapsırıs kölüngizdi ar qaray orındawına tegin jasaymız ayağına deyin. Kettik SPH-ga baramız qazir. Biz endi qalğan mashinalardı köresizler tüsüretin, solardı tüsüremiz jürüngizdi. Tak, biz endi SPH-ga attandık. Qazir SPH-ga baramız. Сөйледі. СПХ деген не нәрсе? Давай бізде мына тағы да ескерте кетейін. Бізде біраз өткенде Японияға барып 500 мың альфардпен қуанттық. Одан Қытайға бардық. Өздеріңіз көргендегіндей. Иә. Қытайға бардық. Көп подписчиктер жиналған, подписация етілген. Сол кісілерге айта кететін. Біз енді анау 2006-тан бері жасап келегеміз, 2006-та интернетті жақсы білмейтіміз. Мында 2016-тан бастап осы YouTube канал ашып, YouTube-пен көлікті тапсырыс алып, алып келетін бірінші біз болғанымыз осы Medina Group-тан. Иә. Medina Group-тан бірінші біз болғанымыз. Содан кейін бізден ары қарай тараған балалар бар жаңағы Азия Трик басқа уже елдің бәрі көріп үйреніп действительно жұмыс жасауға болады екен істеуге болады екен деп адамдар көз ашылып бізден бірге жасасты менімен бірге жасасты сөйтіп тарап бір бірінен қазір енді бірдің бірі алып келетін болды көлік саласы үлкен бизнеске айналып кетті ғой бұны жаңағы бізде сондай ғой қазекеңде енді бір нәрсе сезсеңіз оны көріп копировать етіп ары қарай істей береді иә так бізде енді көлік әкелеміз сол дубайдан әкелеміз енді қытайдан әкелеміз япониядан әкелеміз кореядан әкелеміз өйткені ол сыртқы мемлекеттен әкелген көліктер сапасы жақсы бағасы арзан болады біздің нарықтан тұрған машинадан нарықтан бәрі сырттан алғысы келеді бір кереулер қорқады бірақ мені анау бастан бастап көріп жүрген ағайындар бар оның біреуі жәнібек деген алматы қаласынан арыстың баласы жәкең көріп амандасып ары қарай сөйлесіп кеткенбіз сол алғашқы подписчиктеріме сәлем әлі де
көріп, мен десетіне сайлау ғой, сен ет сияқты олар. Мен олар танымасам да, олар осы видеоны көріп таниды да. Таныған еді, как будто біз ана үйдегі, мысалы, әйелім, анам болмаса, жаңа бауырымды көргенде постоянно былай араласа береміз ғой сразу, мысалы, бөтен адамға барып, бергеле, қалай, анау-мынау деген сияқты, ондай нәрсені істей алмайсың ғой бөтен адамға. Сол сияқты осы Алматыда, Шымкентте, басқа қалаларда жүріп қаламын. Келеді, сәке, ассалаумағалейкум, мағалейкум, қалай істеп. Уже мен де олар біліп тұрмын да, жүрекпен сезіп тұрмын, чтобы олар мені постоянно көретін. Мен сіздің подписчигіңіз ғой, неміз ғой деп айтады да. Болды, братан, уже баяғыдан уже танитын адамдар сияқтымыз да. Неге? Қараңыз, мен ол кісілерді көрмеймін, ол кісілер мені көреді. Сол сияқты нәрсе ғой. Сондай сияқты Рустам аға бар, Атыраудан. Атыраудан иә, Рустам аға бар. Ол кісі көлік бірінші берген заказ, қорыққан жоқ. Адамның мынау сөйлегеніне, мынау қараған көздеріне, пейіліне, ойына, жүрегіне сөйлеген адам, осы өзім сияқты адамдар, солар сезеді екен де бір-бірін, магнит. Жаңа егіздер бір-біріне құсап қосылып үйленеді ғой, үйленеді ғой, құсайды да бір-біріне, құсайды. Иә, сол сияқты сондай бір энергиялар бар да. Сондай кісілер маған ғана жаңа тапсырыс бере ма, енді мен өзімнің нәрсемен. Енді шустрый, ылтың, жылтың, арам жаңағы бар ғой, көп қой бізде ондайлар. Сондайлар, ондайлар жаңағы олардың уже білесің қандай, олармен уже сыйыса алмайсың, ана магнит битсең лақтыра береді ғой. Сондай сияқты болады екен да. Ал енді магнитті былай қойсаң, екеуі жабыса береді да, жабысқанда жаңағындай отношение дұрыс болады да. Міне Рустам аға бар, рахмет Рустам аға. Екінші машинасын берді заказ, үш машина заказ берді почти енді. Постоянно өзі енді қорықпайды, басқаларға айтса сенбейді, олар қорқады жаңағы. Сонымен олар мынандай болады, сен әкеп ал бірінші, сен әкелесің, сен әкелсең көлігің келсе мен аламын дейді. Сонымен мынандай ғой, ауызбен айтады да, ауызбен бәр нәрсе оңай да, ауызбен оңай, бірақ іспен барамайды да, іспен барамайды. Сен бірінші алып кел, сен нормально алып келіп лақтырмаса, сенің машинаң бәрі келсе, мен заказ беремін дейді. Атаңа рахмет. Сонымен барып жаңағыдай сөзден секіреді ғой, дік дік, ай ана жақта мынауым болмайатыр, мынауым болмайатыр, мынауым болмайатыр деген сияқты. Енді көп қой, енді ол адамның жаңағыдай дейді ғой, жүрегінде бәрі нәрсе, жүрегінде өзінің несінде. Бұл өмірде құдайға шүкір ауылдан қарапайым болып шыққан жігітпіз. Осы өмірдегі шоққа да, отқа да түсіп, суға да батып, сол қиындықпен осындай дәрежеге жеттік. Міне қазір үлкен Шымкентте тұрдық, Шымкент қаласында тұрдық, одан кейін Алматыға міне көшіп келдік. Бір жыл болды Алматыда тұрып жатырмыз. Енді осы жерде ары қарай жандыру керек, істеу керек, тоқтамау керек. Бәрімізге анамыздан қалай келдік, солай кетеміз ғой. Дүниені ешкім арқалап кетпейді. Енді жұмыс болған соң барлық жағдай болады, барлық жағдай болады. Сондай сияқты мен мыжып кеттіні сайлау деп отқан шығарсыздар, енді ондай емес, мыжған емес, ақиқат. Қалай келген, қалай басталған, осындай нәрселерді көп ағалар бар. Түркістаннан Ғалымжан деген аға бар. Ғалымжан деген аға, ол кісі де үлкен нелерге, должностьқа дейін көтерілген, бір жағдайлардан шалған, не қылған, көп енді осындай нәрселер. Сол кісі де тілеуім тілеп отырады. Мынау Түлкібастан Дариға деген әпкеміз бар. Дариға деген, ол кісі вообще жаны қалмайды, білет мына баланың пысық екенін. Көріп тұр да, көріп тұр, біліп тұр. Ол кісі де бір емес екі машинадай алды. Сондай сияқты мынау комментарға жаза кетіңіздер, жаңағы Рустам аға, Дариға әпке, жаңағы Ғалымжан аға, Жәнібек деген сияқты бауырларымыз осы Алматыдан. Комментарға жаза кетіңіздер, расы па, рас емес пе екен. Тағы да басқа кісілер бар ғой, көп кісілер бар. Сол кісілерді жаза кетіңіздер, көліктерін әкеп берген, бәрі туралы. Құдайға шүкір, бәрі жақсы. Көлік саласымен айналысамыз, өйткені
Her bir erkek ауылдан шыққан, оның ауылдан шықпаған өзінде қаладан шыққандар да ат мінбесе де, жылқы мінбесе де, бәйгеге шығып көкпарсы емесе де қаладағы. Бірақ көлікті сырана жақсы көреді. Көлік енді қазіргі заманға, біздің мініп жүрген мықты тұлпарларымызға Palisade дейді біреулер жаңағындай, біреулер BMW-ның немесе аттары дейді, мысалы Индияның аттары дейді. Dubai'nin atları dedi mıhtı. Sol siyahta nesiller bu köp. Sütüp bizim aslanın patpeşikimiz yer azamattar jaspalar. Janağı 25'ten joğarğıray. 20'lar уже әлі олар кайфовать етіп машинамен бар машинамен музыканы бақыт қойып бетеу жүрген jaspalar. Мені көретін солай екен. 25'ten joğarğıray. Ya ortalık жақта. Енді біз көлік саласымен айналысамыз. Біздің бүгін көліктер келді. Мына мына жерде, доверенс. Енді мен өзім лично осына видео түсіру үшін, түсіндіру үшін өзім осы нәрсені да мен атыма доверенс жазатқыздым. Мына мына жерде менің атымда доверенс. Бұл доверенс қандай доверенс? Бұл доверенс жаңағы барып СПХ-ға сол контейнерді ашуға, машинаны түсіруге, соның ақшасын төлеуге, сол ақшасын төлеуге, одан кейін ол машинаны ақшасын төлеп шығаруға, мысалы сіздің қолыңыз тимейді, сіздің өзіңіз жұмысыңыз бар, осындай құжатты берсеңіз, да беріңіз де, біз сіздің орныңызға жұмыс жасаймыз. Ақшасын бәрін береді. Біз сіздің орныңызға осындай жұмысты жасап, машинаны шығарып, машинаны Қазақстан мемлекетіндегі гос номерін тағып, соның жаңа утилін, перевичкасын бәрін төліп, соңға дейін барып, егесіне көлікті даже апарып береміз. Болмаса, апарып береміз деген келісімге қарай, құдіне ғой сол. Келісімге қарай, біреулер өздері алып кетеді, біреулері, өздері алып кетеді біздің сал неден, офистен. Біреулер әкеп берді. Қатты бір кісілер бар. Мен мынандай машина заказ бергем. Маған айқай доставка жасап бер дейді. Енді амал жоқ, мынау сасық көкіректіктен ешқандай нәрсе шықпайтынын мен бұл өмірде көрдім да. Сол үшін біз анау баяғыда мен күреске қатысқанмын өзім 10 жыл жас кезде. Сонда айтатын күрескен кезде жылайтын еді да, ұтылып қалған кезде. Сонда жер көтереді дейді. Сол сияқты кіші пейіл болсаңыз, көкірекке салынбасаңыз, көкірек сізді асырамайды екен. Кіші пейілді асырайды. Кіші пейіл болып, әдем болып, жаңағыдай, ана сөзге, мына сөзге көңіл бөлмей, жер сырына бізді көтеріп жүреді, тірі жүрсек. Өзінің уақыт сағаты келеді, үзілеміз. Сол кезде жаңағыдай, анамыздан қалай шықтық, құрсағынан солай жерге кетеміз. Ол бәріне белгілі нәрсе. Ол нәрсені аз ойланамыз ғой, сосын бар адами қасиеттерімізді ұмытып кетеміз да. Сондай жағдайлар. Енді мен жаңағы өз өзімді кішігірім таныстырғам, кішігірім болмай кетті ғой, енді мыжып кеттік дегендей. Ары қарай әңгіме болсын деп айтып жатқаным ғой. Көлік әкелеміз, сол жаңа айттым ғой, бірінші орында Корея, одан Қытай, Япония, Дубайдан әкелеміз. Сондай жерлерден көліктер алып келіп, осында учетқа қойып береміз. Грузиядан да келеміз, Армениядан да келеміз. Сондайлардан да келеміз. Осын бәрін істеп, орнына қойып, бәрінен күйетін жерден күйіп, пісетін жерден пісіп, осылай орнына салған бірінші біз боламыз. Енді мынау қазіргі заманауи болды ғой бұл. Неге? Өйткені бәрінің қолында телефон бар, бәріміз YouTube көреміз, Instagram көреміз, TikTok көреміз деген сияқты. Соған қарай қазіргі мынау осы біздің баяғыда Шымкенттен білмеймін, Алматыда қандай шара бара дейді, газетте неде реклама жасайтын еді ғой. Қазір рекламаны оңай да осына YouTube-пен. Еще бұл YouTube-тағы мәңгі қалады екен да, мәңгі қалады, керемет. Құдайға шүкір, бірінші Алланың арқасында. Бірінші байлық сол денсаулық дейді. Алла сол денсаулығымызды берсін. Денсаулық берсе, қорқақтарға, жаңағы маңдай істейін, маңдай істейін, сөзбен жүрмей, іспен жүрген өте керемет екен. Зато сен бір жұмысты істесең,
аяғына дейін сезем, ол жұмыстың сабағын аласың, білесің, өкінбеу керек, екіншісіне үстіңді қағып тағы кете беру керек. Осыншама ақшам күйіп кетті деп, осыншама нәрсем не алып кетті деп ойындайтын адамдар да көп. Сол сияқты құдай сақтасын, ондай дәрежеде әлі болған жоқпыз. Міне жасап жатырық жұмысымызды, көліктеріміз келіп жатыр, бізде үзілмейді. Бірақ яғни Қытайдан да адамдар таптық, мына жақтан да адамдар таптық. Осы YouTube-тың арқасында менің загранпаспорт дейін ба, қалай түсіндірсем болады. Мысалы, бізде орган қызметтерінде жасайтын, мемлекеттік мекемеде жасайтын олардың удостоверениесі болады ғой, жаңағы бізде жаңағы жол полициясы сияқты соларды мемлекеттік нелерін удостоверениелерін көрсет дейді ғой. Менің удостоверением әлемге өзіміздің елге қазақша түсіндіріп, қазақша айтып, сондай менің куәлігім жаңағы удостоверением. Осы YouTube-та біраз подписчигіміз бар, қаншама жақсылық істеген, қаншама көмектескен, соның арқасында осындай болып отырық. Сол нәрселерді көрсетесің басқа мемлекеттер болғанда, олар да көреді YouTube каналды, Instagram каналды. Одан кейін осындай сенімдері бар, жақсы сонымен жұмысты оңынан болуына әрекетін жасаймыз. Сондай сияқты ғой. Я кеттік енді қазір СВХ-ға барайық, көрейік пока видеомыз. А то СВХ-ға жетем дегенше бір жарты сағат, жарты сағаттың ішінде тағы да миымыз ашып кетеді деп. Бірге болайық, жүріңіздер. Ce soir l'été pour profiter et préparer les valises pour se tirer. Et tout l'hiver tu t'es dosé aux UV. C'est plus la peine, laisse le soleil te dorer. Bikini, short hawaïen, fumé à chicha. Ambiance posée au calme avec tous mes habs. Snapchat, Facebook, ça m'a saoulé. Raconter toute ma vie, faut pas décoller. Turn it up, put your hands up. La musique à fond, je me mets à l'aise. Turn it up, put your hands up. Put your hands up, je vis la night. Turn it up, put your hands up. La musique à fond, je me mets à l'aise. Turn it up, put your hands up, les mains en l'air. Alors je danse sur du Kanye Lele. Les soucis, les problèmes, je ne peux pas les calculer. Ne t'inquiète pas pour moi, bébé, ça va aller lélé. La fiesta n'est pas finie, laisse-toi aller lélé. Alors je danse sur du Kanye Lele. Les soucis, les problèmes, je ne peux pas les calculer. Ne t'inquiète pas pour moi, bébé, ça va aller lélé. La fiesta n'est pas finie, laisse-toi aller lélé. Lélé, lélé. Pas le mytho, je sais que t'es accro. T'as sorti ta dernière paire de Ray-Ban. T'es swagué de la tête aux pieds, t'as la classe. Toujours sur le tempo, à fond sur le dance floor. Так, міне, бүгін 27-ші число ғой. Айт жақындап келе жатыр. Соған қарай міне мынаның ішінде отырсам, как будто бір Марстан келген деп отырм. Космический корабль дейді ғой. Сол сияқты өте 3.5 газ. 3.5 газ, Hyundai Staria деген өте керемет көлік, жұмысқа да, басқаға да, отбасына да, бірақ енді мықты екен. Бізде келген көлігіміз бірінші Копиат шықты, ақ Копиат, тоже тапсырыспен, одан кейін осы Staria шықты, одан кейін мына жерде Санатам шықты, қазір көрсетемін, ақ Саната, одан кейін соңғы мынау Саната, как обычно, өзіміздің халықтың сұранысты сол Саната шықты. Ендігі мәселе осы Саната мен ана Саната екеуі, мынау 19 жылғы, анау 20 жылғы, осыған құрбан айтқа жақсы скидка бар, халыққа да пайдасы болсын деп айтып жатқан. Енді колесодан көріңіздер, колесодан сондай болса баға комментарға жаза кетіңіздер, тастай кетіңіздер суреттерін, видеоларын. Мына Санатаны жүр көрсетем. Так, бұл Саната 20 жылғы газбен 2 литр ұрылмаған, соғылмаған, таза көлік. Міне, таза көлік. Кадр түскен өздеріңіз көріп отырсыздар. Осыны 10 миллион 990 мыңға
скидкамен берем. Енді осы баға сондай болатын болса, 2 литрлік 20-шы жылға көрсетіңіздер. Сіздерге де пайда істесін. И арғы санатанта бензин 2 литр, ол да ұрылмаған, соғылмаған, таза. Түгел рәсімделмен Қазақстан номерімен бірге сіздерге осы 10 миллион 990 мыңға береміз. Берем, то есть берем. Иә. Қызық болса, комментар жазып айта кетіңіздер. Сіздерге де пайда істесін осы айттың жаңағы 3 күнде халыққа да пайда істесін. Если сіздерге пайда тигізбесек, біз бұндай болмайтын едік. Бірінші бір Алла, екінші осы халықтың арқасында. Бірге болайық. Ұнаса осы видеолар жан-жақтарыңызға таратып, енді біз осы Алматыға көшіп келгелі енді жару керек болып отыр. Жақсылап жұмыс жасау керек халыққа да, өзіме де. Солай, соған поддержка беріңіздер. Бірге болайық. Сау саламат болыңыздар. Жақсы.